Армысыздар кымбатты телекөрермендер, эфирде Багыт. Багыт бағдарламасының бүгінгі тақырыбы жаздағы шомылу маусымындағы қауіпсіздік және өрт қауіпсіздіктері төңірегінде болмақ. Студия қонақтары Азаматтық қорғаныс басқармасы бастығының орынбасары Сайпаш Ерасыл, Мемлекеттік өртті бақылау басқармасының бас маманы Жұмекенов Құрмет. Студиямызға қош келдіңіздер. Ұлытау аудандағы өрт ошағының tutanu sebebi onda kança gektar jert örtendi ostan bastasa ağangimen. Ya ağımdağı jılı en tabiğı örtlerin en kürdelisi osı Ұлытау ауданында тіркеліп отыр. Onda jalpı ауданы 36 000 gektarda құрайтын 4 ört oşağı orın aldı. Jäne 360 gektarda құрайтын 10 janu faktisi тіркелді. Энди өрттерге тоқтала кететін болсақ, ең үлкен өрт ошағы ол екі ауылдық округтің аумағында, Жангелді және Ақтасты ауылының маңында 28 000 гектар аумағында құрғақ шөптің жануы тіркелді. Екінші ол өрт Қорғасын ауылынан солтүстікке 20 шақырым жерде орын алды. Үшінші өрт ошағы дәл сол Қорғасын ауылының солтүстік шығыс бағытында 50 шақырым жерден орын алды. Және төртінші өрт ошағы ол Амангелді ауылдық округінің Сарлық ауылынан солтүстік батысқа қарай 90 шақырым жерде құрғақ шөптің жанулары орын алды. Осы өрттерді жоюға тек Ұлытау ауданы бойынша жалпы 400-ден артық адам жұмылдырылды, 70-ден артық техника атсалысты. Ең алғаш өрт ошағы 3-ші шілде күні басталған болатын. Сол күні жергілікті атқарушы органдары өздерінің ерікті өрт сөндіру жасақтарымен өртті ауыздықтауға кіріскен. Және де Ұлытау ауданының өрт сөндіру бөлімдері қатысқан. Өрттің көлемі үлкен болғандықтан Жезқазған қаласынан да бірнеше өрт сөндірушілер жұмылдырылды. Сол өрттің көлемі үлкен болғандығы соншалықты Жезқазған өңірінің өрт сөндірушілері жетіспегендіктен Қарағанды қаласынан бесі күні қосымша күштер жұмылдырылды сол өрттерді ауыздықтауға, жоюға. Бүгінгі күні барлық өрт ошағы Ұлытау ауданы бойынша толығымен жойылды. Енді негізгі жану себебі құрғақ найзағайдың салдары болуы мүмкін. Деген болжам бар, иә? Болжам бар, дегенмен әлі де толықтай тергеу жұмыстары жүргізіледі. Сол тергеу жұмыстары аяқталғаннан кейін толық мәлімет тағы да беріледі. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, жаңағы өрт алғашқы күні өрт сөндіру еріктілердің көмегімен өртті ауыздықтауға тырысқан деп алғашқы күндері. Жалпы төтенше жағдайлар департаменті өкілдері өрт ошағында алғашқы күннен болды ғой? Алғашқы күннен болды. Алғашқы күннен Ұлытау ауданының өрт сөндірушілері болды. Негізгі ереже бойынша дала өрттері жергілікті атқарушы органдарының ұйымдастыруымен сөндіріледі. Ал өрт сөндіру мемлекеттік өрт сөндіру бөлімдері ол былайшының Ұлытау ауданында бір өрт сөндіру бөлімі ғана бар. Өрт сөндіру бөлімі негізі жергілікті аймақты қорғауға, оттан қорғауға қойылған. Дала өрттерін жергілікті атқарушы органдары кіріскенмен бізге хабарланады ол мемлекеттік өрт бақылау басқармасына және де бізден де көмектер жіберіледі. Яғни өрттің жаңағы жағдайына байланысты. Жағдайына байланысты. Ал егер аумағы кішірек жанулар болса, жергілікті атқарушы органдар ол өз күштерімен де сөндіре алады. Өрттің 5-6 күнге созылуына не себеп деп? 5-6 күнге созылуы ол біріншіден Ұлытау өңірінде қатты ыстық 40 градустан түскен жоқ, бір жұмадан артық ұстап тұрды, және де қатты екпінді жел тұрды. Сол желдің салдарынан
söndürülген oşaktın özü katlı jelden ıqpalımen kayta tutanuğa ulasıp oturdu. Енді жергілікті халықтың өртеніп жатқан жерлерді өздері сөндіріп жатқан түрлі видеолар көптеп тарады. Осыған не айтасыз? Жергілікті тұрғындардың еңбегі туралы айта кетсеңіз, өртті сөндірудегі үлесі туралы. Жергілікті тұрғындардың үлесі өте зор, көп көмегі тиді. Барлығы бірдей жұмыла атсалысты. Енді біріншіден бұл халықтың жері, әркімнің өз міндеті деп ойлаймын. Өзінің жерін аман сақтап қалу. Сол себептен де мен ойлаймын, сондай мақсатпен өз жерін аман алып қалу үшін әр азамат өз маңдай терін төкті. Яғни бұл тұрғыда мал шығыны да болды, өкінішке орай бір азаматымыздан да айырылып қалдық. Келесі әңгімені шомылу маусымына қарата аударсақ. Шомылу маусымындағы қайғылы жағдайлардың алдын алу бойынша қандай жұмыстар атқарылуда? Армысыздар, мынау өрт қауіпсіздігімен қатар жазғы маусымда ең біз үлкен мәселелердің бірі ол суға шомылу кезеңінің қауіпсіз өтуі болып табылады. Сол мақсатта төтенше жағдайлар департаменті жатпай тұрмай алдын алу шараларын профилактикалық жаңағы шараларды ұйымдастырады. Соның мақсатында жылдың басында облыс әкімімен барлық алдын алу шараларын қамтитын жоспар бекітілген болатын. Соның аясында қазіргі таңда біздің құрылымдық бөлімшелер, аумақтық бөлімшелер профилактикалық шаралар атқарып жатыр. Бүгінге дейін шамамен айтқан кезде 21 мыңнан астам адам қамтылды рейдтік шаралар кезінде. Олардың барлығына ақпараттық жадынамалар берілді, олармен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Көптеген рейдтік шаралар жобамен айтқан кезде 270-ке жуық бағытта әртүрлі рейдтік шаралар өткізілген болатын. Сонымен қатар суға шомылуға рұқсат етілмеген жерлерде тыйым салу белгілері орнатылу жұмыстар атқарылып жатыр. Жалпы саны облысымызда 1500-ға жуық тыйым салу белгілері орнатылған. Биылдыққа 170-ке жуық белгі орнатылды. Қазіргі таңға дейін ол жұмыс ары қарай атқарылып жатыр, ұйымдастырылып жатыр. Сонымен қатар суға шомылуға рұқсат етілген жерлерде баннерлер, ақпараттық стендтерді орнату жұмыстары орын алып жатыр. Яғни және де облыс әкімімен облысымыздың аумағында 83 орын суға түсуге рұқсат етілген болып табылады. Олардың барлығы туралы ақпарат мынау 2GIS қосымшасына енгізілген болатын, ол халқымыздың жаңағы іздеу кезінде жұмысын жеңілдету мақсатында. Яғни халқымыздың әрбір облысымыздың әрбір тұрғыны жаңағы қай жерде жақын орналасқан орындарды мына қосымшаға енгізе отырып таба алады. Сонымен қатар қауіпсіз орындарды дейсіз ғой. Қауіпсіз орындарды, иә. Жалпы осындай сонымен қатар бұқаралық ақпараттық құралдарында қазіргі таңда 100-ге жуық материалдар енгізілген, жіберілген, жолданған болатын. 30-ға жуық бейне ролик, бейне баяндар ол жаңағы біздің қаламызда, облысымызда, көрнекі жерлерде көрсетіліп жатады. Мысалы, біздің жаңағы супермаркет дейміз ғой, үлкен ұйымдардың көше бойында халық көп жүретін шоғырланған жерлерде жаңағы бейне роликтеріміз айналып жатады, ақпараттық стендтарымыз ілініп жатыр. Қазіргі таңға дейін біздің қызметкерлер 300-ге жуық рес радио каналдарында сөз сөйлеген болатын, және шамамен 20-ға жуық теледидар арқылы сөз сөйлеген болатын осы тақырыпта. Енді құтқарушылардың дайындық жөнінде айта кетсеңіз. Құтқарушылардың негізі құтқарушылар бізде жыл бойы дайын күйде ұсталады. Арнайы мынау суға шомылу кезеңіне дайындық ол жеке дара тағы да ұйымдастырылады. Осыған орай біздің облысымызда арнайы жасақталған 6 құрылым бар. Олардың құрамында 106-ға жуық құтқарушы бар, 24-ке жуық техника және де 43-ке жуық су көліктері, яғни суға жүзу құралдары бар. Құрмет Рахметұлы, енді сөз кезегін тағы да өзіңізге беріп, осы облысымызда
жылдың басынан бері жалпы қанша өрт тіркелді? Осы статистикадан бастасақ. Ағымдағы жылдың басынан бастап, облысымыздың аумағында 521 өрт тіркелді. Оның ішінде жаңа 5 дала өрті, және 13 орман алқаптарында өрт орын алды. Жеке-жеке тоқталып өтсеңіз, себептеріне, жаңағы орман өрттері, дала өрттерінің орын алу себептеріне. Орман өрттері жаңағы Қарқаралы ұлттық табиғи парктің аумағында орын алды, Қарағанды орман шаруашылығы, Ұлытау орман шаруашылығы және бір өрт ол Ақтоғай орман шаруашылығының аумағында орын алып отыр. Негізгі себептерінің бірі енді әр өртте өрт қауіпсіздігінің бұзушылығы бар негіз. Былайша айтқанда тұрғындардың салғырттығы. Тұрғындардың салғырттығы өрт қауіпсіздігіне жеңіл қарауы болып табылады. Көбінесе құрғақ шөптерді жағады да толық сөнгенін көз жеткізбей орнынан кетіп қалады. Біріншіден ол өрт шөп, құрғақ шөппен қоқыстарды жаққаннан кейін оған үстінен су құйып кетерде, үстінен су құйып кеткен дұрыс. Яғни көрермендерге айтарымыз дейсіз ғой. Иә, көрермендерге айтарымыз, өйткені жағу орнынан кеткеннен кейін жел тұрып, ол өрттің әрі қарай ұласып кетуі мүмкін. Соған мән бермейді көбісі. Яғни жаңағы жаз маусымында шомылу маусымы басталған сияқты, жаз мезгілінде енді демалу, жаңағы таударда, ормандарда. Иә, демалыс кездерде көбінесе от жағады ғой адамдар. Соны орнын толықтай сөндірмей кетіп қалып жатады. Қандай да бір отты жағып пайдаланса, одан кейін оның өшуін әбден көз жеткізіп, соңында су құю керек міндетті түрде. Су құйып кеткен жөн. Сонымен қатар шылым әсер ете ме? Әрине, жолда кетіп бара жатқан адамдардың өзі автокөліктен шеккен темекілерін толықтай сөндірмей лақтырып та кетіп жатады. Соның салдарынан да көп өрттер, жанулар байқалып жатады, көрініп жатады. Енді көп жағдайда әрине халық жиі өтетін жерде әйтеуір уақытылы ондай жанулар анықталып жойылып жатады. Негізінен енді өрт, тағы да өрттер қандай себептерден пайда болады? Негізі өрттер біріншіден тұрмыста болсын, жұмыста болсын, электротехникалық бұйымдарын монтаждау және пайдалану ережелерін бұзғандықтан пайда болады. Кезінде. Тұрмыс кезінде жұмыста болсын, жұмыста да, жұмыс уақытында да болады ондай жағдайлар. Сын халықтың отпен абайсыз қарым-қатынасы салғырт қарайды. Және қысқы уақытта пешті пайдалану кезінде ережелер бұзылып жатады. Сол себепті өрт жағдайлары да тіркеліп жатады. Негізгі үш себеп осы. Жиі, егер салыстырмалы түрде қарайтын болсақ. Өрттерді болдырмау үшін қандай қауіпсіздік шараларын қолданған жөн? Біріншіден өрт қауіпсіздігін қатаң сақтау. Қандай да бір от жақса да оны кәмелет жасқа толмаған балалардың қарауына қалдырмау керек. Айтып отыр қой, жаңа демалыс орындарына шыққанда тоғайларда от жағуға қатаң тыйым салынады. Ғимаратта болсын, тұрмыста болсын, үйден шығып шығатын болсаңыз, электр бұйымдарын толық тоқтан ажыратып барып қана шығуға кеңес беремін. Ерасыл Абайдолдаұлы, жаңа сөздің басында өзіңіз шомылуға болмайтын жерлерге арнайы белгілер орнаттық дедіңіз. Енді қандай жерлерге шомылуға болады? Жаңағы айтып өткендей, облыс әкімімен 2019 жылы 15-ші қыркүйекте бекітілген өкімге сәйкес облысымыздың аумағында 83 рұқсат етілген орын, суға түсуге рұқсат етілген орын бекітілген. Яғни неге бұларға рұқсат деген сұрақ болатын болса, бұлардың территориясында арнайы жабдықталған құтқару пунктісі бар. Бұл жерде де кәсіби құтқарушылар қызмет етеді. Жаңағы медперсонал бар, қажетті мысалы көмек көрсететін. Яғни барлықты басқаша қайық сияқты, моторлы қайық болмаса жаңағы
ескісі бар қайықтар барлығы бар. Бұл жерлерде жаңағы терең жерлер буймен белгіленген, балаларға арналған 1 метрден аспайтын тереңдікке арнай орын белгіленген. Яғни бұл жерлерде барлық адамның қауіпсіз суға шомылуына арналған барлық жағдайлар ұйымдастырылған. Сондықтан бұл жерлерге рұқсат етіледі. Ал енді рұқсат етілмеген жерлерге тыйым салуымыздың себебі ол жерлерде кімге қандай да бір көмек қажет болатын болса, оған ешкім көмектесе алмайды. Сондықтан сондай жағдайлар көп болып жатады. Мына тіркеліп жатқан қайғылы оқиғалардың барлығы дерлік жаңағы рұқсат етілмеген жерлерде болып жатыр қазіргі таңда. Енді шомылу маусымына дайындық қай айдан басталады? Мынау біздің жаңағы айтып өткен жоспарымыз әкім облысымен бекітіледі. Ол жаңағы барлық алдын алу шараларын қамтитын жоспар, ол біздің ақпан айынан бастап бекітіліп, өткен жылғы кезең талдау өткіземіз. Яғни салдарлары ескеріледі, барлық жағдайлар қай жерлерде көп орын алды, барлық жағдайлар ескеріліп, талдаудың нәтижесінде жоспар құрылады. Ол жаңағы айтып өткенде ақпан айынан бастап бекітіледі, содан бастап іс-шаралар жүзеге асырыла бастайды. Яғни суға шомылу кезеңінде ғана басталмайды, ол оған дейінгі алдын ала ұйымдастыру шаралары көптеп қолға алынып жатады. Қауіпсіздік ережелерін сақтамаған, тәртіпке бағынғысы келмейтін тұрғындарға қандай шаралар қолданылады? Ондай жағдайлар жиі кездесіп жатамыз. Біз жаңағы рейдтік патрульдеу кезінде жиі кездесіп жатамыз. Халық бойы ұсынғысы келмейтін ондай жағдайларда біз полиция қызметкерлерімен бірге рейдтер жүргіземіз. Олардың құзырында ол кісілерге әкімшілік құқық бұзушылық хаттамасын толтыру құқығы бар. Яғни 364-ші бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің ол жалпыға суға түсу ережелерін бұзу деп аталады. Соған байланысты бірінші рет ескерту, яғни екінші рет ақша көлемінде айыппұл салынады. 2 МРП, одан ары екінші рет қайталанған болса, одан көп мөлшерде. Және де екінші 440-ші бап бойынша ол алкогольдік ішімдікті ішу, және де жаппай адамдар бар жерде алкоголь ішкен күйде пайда болу сияқты екінші бап бар. Оған сәйкес 5-15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Қазіргі таңда жыл басынан бері 43 хаттама толтырылды халыққа. Яғни рейдтік шаралар басында қолданып жатады. Біздің полиция қызметкерлері өзінің құқығымен ескертіп жатамыз, айыппұл салып жатамыз. Сол қазіргі таңға дейін 43 хаттама толтырылды. Осы жазғы маусымдағы жұмысқа қанша адам тартылған жалпы? Жалпы біздің қызметкерлерден бөлек 130-ға жуық волонтерлер биылғы жылға бізге ат салып жатыр. Жаңағы профилактикалық шараларға бізбен бірге түсіндіру жұмыстарына бірге бізбен көмектесіп жатады. Біздің қызметкерлердің санын жаңа уже айтып өттім. Ол 106 арнайы құтқарушыдан бөлек біздің департаменттің және де құрылымдық аумақтық бөлімшелерінің қызметкерлері толығымен дерлік бұл шараға қатысады. Профилактикалық шараларды ұйымдастыруға, өйткені айтып өткендей, бұл жазғы кезеңнің ең басты мәселелерінің бірі болып табылғандықтан жалпыға барлық қызметкерлеріміз бұл алдын алу шараларына қатысады. Жұмыс күнделікті жүргізіледі? Күнделікті жүргізіледі. Сонымен қатар демалыс күндері, мысалы өтіп біткен 4-5-6 күндері, демалыс мереке күндері бұл шаралар күшейтілді. Жай күндерден қарағанда 2-3 есеге рейдтік шаралардың көлемін арттырдық. Сол сияқты шаралар атқарылып жатады. Тағы да осы жұмыс барысындағы өздеріңіздің қиындықтар бар ма, тоқтала кетсеңіз? Қиындықтар бар. Ол жаңағы адамдардың негізі тұрғындардың мінезінен басқа былай енді былайша айтқанда, біздің жаңағы жабдықталған жерлердің аз болуы негізі үлкен себеп. Біз рейдтік шаралар басында жай ғана адамдарға ақпарат жеткізу, болмаса айыппұл салудан бөлек олардың неге бұл жерлерге шомылады, қандай себептермен деген сияқты сұрақ сауалнамалар қоямыз. Олардың пікірлері бізге келесі жылғы мысалы талдау жүргізуге қажет. Сондықтан олардың көбісінің айтып жататындары ол жаңағы жабдықталған жерлердің аз көлемі, саны аз. Мысалыға алатын болса, Қарағанды қаласында
ондай жер екі болып табылады. Ол біздің Федоров су айдында қалалық пляж және де орталық саябақтағы біздің центральный парк дейміз ғой, сондағы пляждан басқа екі орын. Яғни мысалы Әлихан Бөкейхан ауданының тұрғындары, ол жаңағы Майқұдық, Пешақтың сортировка сияқты халықтарға аз алыс болып табылады. Олардың айтуынша біз енді суға түсуге жаңағы жерге дейін бармаймыз ғой, сондықтан рұқсат етілмеген жерлерге түсуге тура келеді деген жауап алып жатамыз. Сол ең бірінші мәселенің бірі жаңағы суға түсуге арналған жерлердің аздығы, және де екінші халықтың өзінің сана сезімі кейбіреулер жаңағы айтып жатқанмен түсіне қоймайды. Себебі осы ақырғы бір жағдайдың өзінде қайғылы оқиға болып жатыр, ал 10 болмаса 20 метр жерде халық әрі қарай суға түсіп жатады. Ол енді жаңағы өзінің өміріне, өзінің салғырттығы, немқұрайлы қарауы. Енді жаңа айтып отырсыз, рұқсат етілмеген жерлерге халық барады деп, осы рұқсат етілмеген бірақ халық көп баратын жер деп қай жерлерді атайсыз? Қай өзен бойлары? Иә, өте қауіпті жерлер болды. Мысалы, Нұра, Шерубай Нұра, жаңағы Бұқар Жырау ауданында Нұраның бойы, және де мынау бұл жерлерде жаңағы қауіпсіздік шаралары, белгілер, қауіпсіздік жаңағы бір арнайы сіздердің тараптарыңыздан көрсетілетін қызметтер өз жерде жоқ деп айту керек па? Сонда жоқ па? Иә, біздің жаңағы суға түсуге тыйым салынған жерлерде белгілер орнатылған. Яғни оған қарамай ол жерлерде біздің қызметкерлер болса да патрульдеу жасайды, жүргізеді. Себебі біз білеміз, адамдар баратынын білесіздер. Практика бойынша адамдар баратынын білеміз. Олардың жаңағы тыйым белгіге қарамастан ол жерлерге суға шомылады. Сондықтан патрульдеу, рейдтік шаралар әрдайым жүргізіліп жатады жыл бойы. Және де қала бойынша айтып өтсек, мынау жаңағы көгілдір тоғандардың 4 көл өте қауіпті болып табылады. Бұл жерлерде, яғни тыйым салынған жер болып табылады, бірақ ол жерге халық көптеп барып жатады. Неге қауіпті? Қауіпті дегеніміз себебі жабдықталмаған, яғни жабдықталмаған жер болғаннан кейін біз оны қауіпті деп санаймыз. Себебі жаңағындай айтып өткендей, бір қайғылы оқиға біреу батып жатқан болатын болса, көмек көрсететін адам жақыннан табылмай жатады, сондықтан ол қауіпті. Жыл басынан бері енді осындай қанша суға кету қайғылы оқиғалары болды, бұл қандай алаңқайларда болды? Өкінішке орай, қаншама өткізіліп жатқан алдын ала шараларына қарамастан, бүгінгі таңға дейін 11 қайғылы оқиға суға шомылу кезінде орын алды. Яғни оның екеуі жас өспірім, яғни 2006 жылғы жас бала 14 жасар бола ма, және де 2004 жылғы 17 жасар бала қайтыс болған болатын. Бұл облысымыздың аумағында жалпы барлық жерлерінде орын алып жатыр. Мысалы, Қарағандыда 2 факт болатын болса, Нұра ауданында, Теміртау қаласында жалпы былай былайша айтқан кезде бір жерде шоғырланған деп айта алмаймыз, ол облысымыздың аумағында Қарқаралы ауданында болып жатыр. Яғни бұл басты жаңағы себептерінің бірі жабдықталмаған жерлерде суға шомылғанның салдарынан болып жатыр. Бұл 100% дерлік осы 11 фактінің барлығы суға рұқсат етілмеген жерлерде орын алды. Және де екінші бір фактор, көбінесе адамдар алкогольдік ішімдік ішіп суға түсіп жатады. Ол жаңағы біздің практика бойынша, статистикаға сүйенсек, жиі кездесіп жатады. Сондықтан да халқымызға тағы да айтарымыз, алкогольдік күйде рұқсат етілмеген жерлерде суға шомылуға тыйым салынады. Құрмет Рахметұлы, сұрақ өзіңізге. Төтенше жағдайлар департаменті табиғи өрттердің алдын алу үшін қандай шаралар қолданады? Азаматтық қорғау органдарымен, жергілікті полиция қызметкерлерімен, әкімдіктермен, орман шаруашылығының инспекторларымен 45 мобильдік топ құрылды біздің Қарағанды облысы бойынша. Сол мобильдік топтарын мен азаматтардың демалыс орындарында, ауыл шаруашылық алқаптарында, саяжай қоғамдарында бірнеше рейдтер түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Бірнеше мекеме қызметкерлерімен дөңгелек үстел өткізілді.
өрттердің алдын алу мақсатында. Енді бүгінгі таңда жергілікті атқарушы органдар қанша өрт сөндіру бекеттерін құрды? Бүгінгі таңда жергілікті атқарушы органдармен жалпы 31 өрт сөндіру бекеттері құрылды. Онда 45 техника және 166 адам тіркелген. Енді былайша айтқанда ол облысымыздың 8 өңірінде әр қайсысына олардың қорғауында жалпы 40 мыңнан астам халық саны бар, 63 елді мекен бар. Қанша ерікті өртке қарсы құрамалар бар және олар немен жабдықталған? Өрт қауіпті кезеңге дейін осы жергілікті атқарушы органдарымен жаңа айтып отқандай 21 өрт сөндіру бекеті және 505 ерікті өртке қарсы ерікті құрылымдар құрылған болатын. Онда жалпы 2000-нан артық техника бар, 7000-нан астам адам қызмет атқарып жатыр. Енді Ерасыл Абойдолдаұлы, Құрмет Рахметұлы, осы тұрғындарға айтар тағы да ескертулеріңізбен бағдарламаны түйіндесек. Ең бірінші айтып өтетініміз суға түсуді тек қана рұқсат етілген жерлерде жүзеге асыру. Яғни суға түсуге рұқсат етілмеген жерлердің барлығы қауіпсіз болып табылады. Екіншіден, суға түсу кезінде белгіленген орындар, бойлар мен белгіленген орындардан ары қарай жүзбеу, жүзу барысында су құралдарына, кемелерге, қайықтарға, катамарандарға жақындамау, мас күйде суға кірмеу, балаларды қараусыз қалдырмау, бір-бірімен жаңағы ойнап, бір-бірін суға батыру сияқты әзіл әрекеттер жасамау, және де мысалы суға түсу кезінде өзінің күшіне сенімсіз бола тұра жаңағы матрастар, бөренелер сияқты құралдармен ары қарай жүзіп жатады. Сондай жағдайларды болдырмау қажет. Департамент, Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті тағы да шаршамай халыққа айта береміз, оның барлығын істеу қажет. Абайсызда суға бату жағдайы орын алса, қандай алғашқы көмек көрсету керек? Бұл өте дұрыс сұрақ. Мысалы, адам байқап жатса, біреуге суға батып жатқан фактіні байқап жатса жағдайда, өзінің күшін, мүмкіндігін дұрыстап есептеу қажет. Себебі бізде жаңағындай орын алып жатады, біреуді құтқарам деп өз суға батып жатады. Сондықтан ең бірінші біздің құтқарушылардың кеңесіне жүгінсек, ол подручный средства, қолда бар заттармен, жаңағы бөренелер, жіп, таяқ сияқты заттармен құтқарып алуға тырысу. Яғни ондай жағдай қолынасында ондай заттар болмаса, өзінің күшін, мүмкіндігін адам жақсы білетін болса, сонда ғана біреуді судан алып шыққа көмектесуге кірісуге тиіс. Болмаса жаңағы құтқарушыларды 112 номері арқылы құтқарушыларға жедел хабарлау, сонымен қатар 103 номері арқылы біздің жедел медицина жасақтарына хабарласу қажет. Себебі судан алып шыққаннан кейін бірінші медициналық көмек көрсету ол өте маңызды. Жаңағы суға адам батып кетті делік, ол адам қанша минут судың астында болған жағдайда құтқарылады? Өміріне қауіп төнбейді. Өміріне қауіп төнбейді, ол жаңағы 1-1,5 минут. Одан ары қарай жаңағы өкпеге су кетеді, су кеткеннен кейін жүректе, ол жаңағы жүрек қан тамырлары арқылы жүрекке барады, жүректің тоқтауына келіп соғады. Ол 1-1,5 минуттың кезінде, дер кезінде көмек көрсетілсе жақсы, болмаса ол жаңағы қайғылы оқиғаға келіп соғады. Құрмет Рахметұлы, өзіңіз. Енді өрт қауіпсіздігін болдырмау мақсатында халыққа айтарым, жауапты қарау керек өрт қауіпсіздігі ережелеріне. Демалысқа шыққанның өзінде от тұтату жағдайлары болса, толығымен сөндіріп, көз жеткізіп барып қана кету керек демалыс орнынан. Орман алқаптарында мүлдем от жағуға болмайды. Және жанып жатқан отты кәмелеттік жасқа толмаған балалардың қарауына қалдыруға болмайды. Тұрмыста, жұмыс орнында, шығарда барлық электр құрылғыларын толықтай тоқтан ажыратып шығу керек. Енді әр адам
адамга өмүр бирок рет берилет. Сол ар адамдын эреже сактоо өзүнүн коопсуздугу, өзүнүн ден соолугу. Сондуктан да абай болуңуздар. Студиябызга келип, биздин баардык суроолорубузга жооп бергендериңизге алгыс билдиремин. Курметтүү телекөрүмөндөр, багыт бағдарламасының бүгүнкү саны осы мен тамам. Аман, сау болайық.